Сүйікті бес жерім туралы айтып бергім келеді. Тбилисидің тарихи орталығында тұрмыз. Астана көшіргеннен кейін қала іргетасы дәл осы жерден бастап қаланды. Көне қала күннің қай мезгілінде де әдемі. Жайлы, ерекше мейрамханалар мен естелік сыйлық сататын дүкеншелер көп. Тбилисидің неліктен осылай аталатынын білесіз бе? Тбили сөзі грузин тілінен аударғанда «жылы» деген мағына береді. Өйткені қала күкірт бұлақтардың үстінде салынған. Ыстық суға шомылып, күкірт моншалардың бірінде демалуға болады. Нарикала деп аталатын үстіртте тұрмыз. Тбилисиді осы жерден тамашалауға болады. Мемлекеттің маңызды монументі Грузия Ана дәл осы жерде орналасқан. Тәуелсіздік алаңы – Тбилисидегі танымал жерлердің бірі. Шулы, динамикаға толы жерлерді жақсы көретіндерге таптырмас жер. Кето Кота мейрамханасы ерекше интерьері, дәмді хачапуримен танымал. Грузияның қонақжайлығы еске сап тұратын жайлы атмосферасы бар. Ал сіз